Ассаламу алейкум, қазақ елі, ер түріктің бейсігінен хабар таратудамыз. Тікелей эфир тізгінінде Бек Султан, Бек Патша. Бұдан былай азаматтар сатып алу құқығынсыз жалға алған тұрғын үйді жекешелендіре алады. Бүгін мәжіліс депутаттары отбасылардың тұрғын үй жағдайын жақсартуға бағытталған заң жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Сатып алу құқығынсыз берілетін тұрғын үйлер халықтың әлеуметтік осал топтарына арналған. Сонымен қатар заңда мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша отбасы банкін толыққанды дамыту министрі етіп азаматтарды есепке қою мен тұрғын үйлерді бөлуді орталықтандыруға бағытталған нормалар көзделген. Әскери құқықтық тәртіпті қорғау, сондай-ақ адам өмірін құтқару кезінде қаза тапқан адамдардың отбасына бір жыл ішінде үй берілмек. Түркістан облысына жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасының сауда және интеграция вице-министрі Қайрат Төребаев келді. Сапар барысында вице-министр облыс әкімінің орынбасары Нұралхан Көшерікпен бірге облыстың бірқатар өнеркәсіп орындарының жұмысымен танысып, кәсіпорын иелерімен тілдесті. Өңірдің инвест-климатын жетілдіру жолдарын талқылап, бизнес өкілдерінің өтініштерін тыңдады. Толығырақ келесі бейне материалда. Аймаққа арнайы сапар барысында сауда және интеграция вице-министрі алдымен түйе сүтін өңдейтін кәсіп орында болды. Экспорттық әлеуеті жоғары зауыттың жұмысымен етене танысып, өнімінен де дәм татты. Бастапқыда тек Қытайға түйе сүтінің ұнтағын экспорттаған кәсіп орын бүгінде Гонконг пен Макаоға да өнімін жөнелтіп отыр. Шикізатты біз осы Түркістан облысындағы түйелер көп шоғырланатын ауылды мекендерге біз сүт қабылдайтын пункттерімізді орналастырғанымыз. Сол жерге барлық сүті бар түйе шаруашылықтар сүттерін өткізеді. Біз сол жақтағы өзіміздің қабылдап алатын стандартымызға байланысты анализ жасап, тесттен өткізіп, бізге нормаға сәйкес келетін сүттерді қабылдап алып, өзіміздің молоковозбенен заводқа жеткізіп, осы жақта өндіріске жібереміз. Қазіргі таңда заводта 70-те аса адам жұмыс жасап жатыр. Оның ішінде 3-4 Қытайдан келген біздің мамандарымыз бар. Қалғаны осы жергілікті Түркістан тұрғындары. Осыдан кейін сала басшылары өндірістік паркте болып, ондағы бірқатар кәсіпорындардың жұмысымен танысты. Олардың қатарында сыйымдылығы 4000 тоннаға дейінгі көкөніс сақтайтын қойма, жиһаз және су үнемдеу технологияларын шығаратын зауыттар бар. Проведено совещание, были обсуждены вопросы. Өткен жиында жалпы сауда және экспорт көлемін ұлғайту жолдары талқыланды. Ал вице-министр тарапынан саланы дамыту жөнінде ұсыныстар айтылып, кеңес берілді. Сондай-ақ жиынға қатысушы бизнес өкілдерінің түйткілді мәселелері қаралып, шешу бойынша нақты тапсырмалар берілді. Бұл бағыттағы жұмыстар жауаптылардың бақылауында болмақ. Сапар барысында өңірдің бизнес өкілдері сауда және интеграция вице-министріне көкейдегі сауалдарын қоюға мүмкіндік алды. Кәсіпкерлік саласын кенжелетіп тұрған факторлар талқыланып, өңірдің инвест климатын жақсарту туралы ұсыныстар айтылды. Арнайы экономикалық аймақтар осы негізгі өндіріс үшін, сауда үшін өте маңызды. Өткені ол жерде көптеген мемлекет тарапынан жеңілдіктер беріледі. Бұл жеңілдіктерді қолдана отырып, компаниялар осы аяғына тұрып, өндірісті өсіріп, және өз сатып алушыларын тауып, осы пайда көре бастайды. Сол пайда көргеннен бері, содан кейін олар не осы арнайы экономикалық аймақтан не шығады, не олардың осы льготный период дейді, сол аяқталғаннан кейін өз қарқынымен өз жұмыс істей бастайды. Жалпы Түркістан облысында өнеркәсіп саласы қарқынды дамып келеді. Осы жолда өңірде ашылған индустриалды аймақ пен өндірістік парктің рөлі зор. Мәселен, облыстың индустриалды аймақтарында жалпы құны 114 миллиард теңгеге 79 инвестициялық жоба орналасса, бүгінгі таңда 47 инвестициялық жоба іске қосылып, жұмыс істеп тұр. Ақтарға Мұхаддас, Ержан Сейдазым, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24. Бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы кәсіпкерлерге үндеу жасады. Кәсіпкерлерден құрбан айтта мал бағасын қолдан көтермей, халықтың әлеуметтік жағдайын ескеріп, оңтайлы баға ұсынуға шақырды. Ол қазақ ұғымында қарапайымдылық пен бауырмалдылықтың мәні зор екенін айта келе, айтқарсаңда кәсіпкерлер қымбатшылық жасамай, күнде тұтынатын азық-түлікке мүмкіндігінше жеңілдік жасау керегін айтты. Наурызбай Қажы Тағанұлы құрбан айтта атап өтудің негізгі мақсаты мұсылмандар арасында өзара мейірім, жомарттық, қарапайымдылық, қанағат сынды адамгершілік құндылықтарды қалыптастыру екенін мәлімдеді.
Ойқы шойқы жолдан құтылып, тегіс жолда жүйткейтін күнде алыс емес. Биыл елімізде 12 мың шақырым жол жөнделмек. Оның 5300 шақырымы республикалық маңызы бар автожолдар. Облыстар мен мегаполисті жалғайтын бағыттарды реттеу үшін 7 миллион тонна асфальт әзірленіп жатыр. Жолдың салынғаны жақсақ десе де асфальттың сапасы қалай болмақ. Түркістан облысында оны кім әзірлейді? Нұрдәулет Сыздық тарқатып айтсын. Сіздер асфальтте тап-таза аяқ киіммен жүру үшін мұндағы мамандар мынандай шаң-тозаңда жұмыс істеуге мәжбүр. Біз қазір Түркістан облысы Мақтарал ауданындағы Елкезе 20-20 кәсіпорнындамыз. Сауыт жылына 80 мың тоннаға жуық асфальт шығарады, ал оны мұндағы небәрі 13 маман игеріп отыр. Десе де жұмыстың дені адам күшін қажет етпейді, құрылғылар бар шаруаны өз ақтындырады. Басы құрамын қосып мөлшерден жаңылыспау керек. Ал өнімнің негізгі бөлігі қиыршықтас. Өндіріс өзіне қажетті шикізатты облыстағы карьерлерден алады. Тәулігіне 1500 текше метр тас кәтеге жаратылады. Зауыт жылына 80 мың тонна асфальт шығарады. Ана шинек арқылы бағана 5-ші бункерге барып түседі. Зауыт 5-ші бункерден кейін мешалкеге барады. Араластыру процесіне. Араластыру процесінде битум қосылады. Өзі тоннасына бекітілген битумымыз бар. Сол битум жерде қосылып, арғы асфальт шығады. Өнімге қажетті құрам мен қоспа жол активтері сапасының ұлттық орталығында тексерістен өтеді. Сондықтан кәсіпкер зауытта жасалған асфальт сапасына күмән жоқ деп сендіріп отыр. Өнімді жақсы делік, ал жаңадан салынса да бұзыла беретін жолдаршы. Бұл сауалға Исатай Аташев былай жауап берді. Бізде ауыр жүк көліктер бар. Өзінің нормасынан асырып артып алады да, сонымен салынған асфальт үстінен жүреді, одан кейін асфальт бұзылуына апарады. Асфальт бұзылғаннан кейін халық ойланады, асфальттың сапасы жоқ деп. Демек, бұл жерде жауапсыз жүргізушілер, артып салмақпен жүретін жүк көліктер. Олар да бар. Сенің барлығы. Енді кейбір жағдайларда адамдар специал өз еріктерімен қазады жолды. Қазады қайтып көміп қояды. Одан кейін бір айдан кейін бұзылып кетті дейді. Ондай да жағдайлар бар. Тағы да айта кетерлігі, асфальт өндіретін зауыт жол құрылысы жүретін аймаққа жақын болуы шарт. Себебі өнім жоғарғы градуста пісіп шығады. Ал оны тасымалдау кезінде асфальт суып қалса, жолдың сапасына әсер етеді. Нұрдәулет Сыздық, Рамазан Оспан, Түркістан 24. Түркістан облысында тағы бір лагер жұмысын бастады. Бәйдібек ауданы Тау Шыңы демалыс лагерінде балалардың жазғы демалыс маусымының ашылу салтанаты өтті. Мұнда 3 ай бойы 1000 бала демалса қала сыртындағы лагерлерге 1000-нан астам оқушы жолдама берілген болатын. Сонымен қоса қазіргі таңда Қазақстан халқына қоғамдық қорынан бөлінген жолдама мен аудандағы 81 бала Түлкібас ауданындағы Машат Арасан жазғы сауықтыру лагерінде демалуда. Жазғы лагерлерде оқушылар демалумен қатар білім көкжиектерін кеңейтіп, шығармашылыққа бейімделетін болады. Лагерде өздерің жолдас табасыңдар. Әркімнің бойындағы қасиетін, талантын осы лагерде көрсетесіңдер. Осы жерде таза ауада демалып, ойларыңды бүкіл бойларындағы жүрген қасиеттерінді жан-жағындағы балдарға көрсетесіңдер. Олардан алмасасыңдар. Солардың барлығы осы лагерде болатын жағдай. Түркістандық жастар интеллектуалды сайыста бақ сынады. Білім бәйгесін Сауран ауданы жастар ресурстық орталығы ұйымдастырған. Оған облыстың әр аймағынан 27 команда қатысып, 4 кезең бойынша ой жарыстырды. Додада қай ауданның асығы алшысынан түсті, тілші сюжетінен көрейік. Интеллектуалды ойынға әр ауданның жастары қатысты. Барлығы дерлік бірнеше іріктеуден өткен кіл мықтылар. Олар салт-дәстүр, өнер және жалпылама сұрақтар бойынша сынға түсті. Жарыста біліммен қатар шапшаңдықта маңызды. Өйткені нақты әрі дұрыс жауапты небәрі бір минут ішінде табу керек. Жалпы шараның мақсаты білімді ортаны интеллектуалдық жастардың ортасын қалыптастыру болып табылады. Екі айға созылған білім сайысы аймақтық кезеңі, аудандық кезеңі барлығы өткізіліп, бүгін облыстық кезеңі өткізіліп жатыр. 4 кезеңнен тұрады. Әр кезеңде 10 сұрақтан қойылатын болады. Жалпы ұпай санына қарай қорытындысы
шығатын болады. Ой додасы биылдыққа үшінші рет өтіп отыр. Оған өңірдегі қоғам белсенділері мен халық қалаулылары төрелік етті. Интеллектуалды ойын алдағы уақытта да жиі қолға алынбақ. Себебі мұндай іс-шаралар ауыл жастарының белсенділігін арттырып, білімін шыңдауға мүмкіндік береді дейді аудан әкімі. Интеллектуалды ойынды тұрақты түрде жылда өткізіп тұруды дәстүрге айналдырып жатқан жағдайымыз бар. Енді қазіргі мемлекет басшымыз айтып жатыр ғой, болашағымыз жастарда, жастарға анталандыру, қолдау бағытында түрлі бағыттағы шаралармен осындай үлкен ойындар, мынау кәсіпкерлік бағытта да әртүрлі бағытта жұмыс жасап жатқан жағдайларымыз бар. Тартысқа толы сайыста кентаулық жастар көш бастады. Қала белсенділерінен құралған команда жүзден жүйрік шығып, бас жүлдені жеңіп алды. Ал Сауран ауданы екінші орын иеленсе, жүлделі үшінші орын Әл-Фараби командасына бұйырды. Айдана Дүйсенбаева, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Әр шаңырақта Түркістан телеарнасы қосылып болсын. We'll be right back.